Бүгүн Тараз аспанын кара түтүн басып, тургундар тынстай алмай калды. Өткөнү қаладағы ірі базардың бірі Омар ата отқоранды. Тілсіз жау тұрмыстық тауарлардың күлін көкке ұшырған. Ал өрт сөндірушілер алапат жалынды 4 сағатта әрең ауыздықтапты. Зардап шеккендер жоқ па? Оқиға орнына барған әріптесім Ұлдана Жұбай айтсын. Таңғы сағат 9-да шамасында шыққан өрт 350 шаршы метр аумақты шарпыған. 4-1-дей кәсіпкердің қоймасындағы тауарлар қызыл жалыннан түгі қалмай жанып кетті. Ал төтенше жағдай мамандары тілсіз жауды бірден ауыздықтай алмады. Өйткені қоймаларда пиротехникалық заттар сақталған. Олар қайта-қайта жарылып, өртті өшіруге мүмкіндік бермепті. Ал төтеншеліктер суды көрші базардан тасуға мәжбүр болды. Себебі базар маңында су гидранттары жоқ. Содан болар өрт сөндірушілер қызыл жалынды 4 сағатта әрең сөндірді. 12 техникасымен 40 адам жіберілді. Тез жаңғыш материалдар мен пиротехникалық бұйымдар болған соң қиындық туындады. Өрт сөндіру кезінде Омар ата базарының аумағында өрт сөндіру гидранты орналаспағандықтан. Қазір суды біз осы аумақтан орналасқан өрт оқиға орнын алып атқан жерден 500 метрден ары қашықтықтан алып отырмыз суды. Өрттен зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Қазіргі таңда өрттің себебі мен шығыны анықталуда. Алдын ала болжам бойынша электр желісінен шығуы мүмкін. Ал қала әкімдігі кәсіпкерлерге келтірілген шығынды өтемейміз дейді. Өйткені жауапкершілік өзіне жүктеледі. Себебі бұл тауарлар сақтандырылуы тиіс еді. Кінәлі анықталу үстінде, кім екені пока әлі белгісіз. Егер кінәлі анықталған жағдайда әрине соның есебінен өндірілетін болады. Ал көз алдында тауарлары жанып кеткен кәсіпкерлерге психологиялық көмек көрсетілді. Алайда олар материалдық көмекке мұқтаж екендерін айтады. Өйткені бір ғана қоймадағы тауар құны 100 миллион теңгеден асады. Саудагерлер сұхбат беруден қашқанымен тауарына сұрау салудан қайтпақ емес. Ұлдана Жұбай, Еуразия бірінші арнасы, Тараздан.